Елімізде ипотека рәсімдейтіндер саны азайған. Бірінші кредиттік бюроның хабарлауынша, жыл басынан бері 8,5 мыңнан астам қазақстандық үй алу үшін ипотека алған. Бұл былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда 16% аз. Қазір елде 528 мың адамның ипотекалық несиесі бар. Олардың жалпы қарызы 6 триллион теңге. Ипотекалық қан емес, автонесие көлемі де азайған. Мәселен, жыл басынан бері 14500 автонесие рәсімделді. Бұл өткен жылдың осы кезімен салыстырғанда 10% аз. Сондай кредиттік бюроның хабарлауынша, алтын қымбаттап барады. Қазір оның 1 грамы 35300 теңге. Бұл рекордтық көрсеткіш. Сарапшылардың айтуынша, геосаяси ахуал мен экономикалық қаржылық тұрақсыздықтың кесірінен алтынға сұраныс артқан. Яғни активтерін сақтағысы келген инвесторлардың бағалы металға қызығушылығы артқан.